Бұл Клеопатра, өзен бойынан табылған күшік. Әрине, Мысырдағы Ніл өзенінен табылмаса да, мейірімді жандар қала шетіндегі өзен жағасында тоңып отырған жерінен тауып алыпты. Суық өтіп кеткеннен тұмсығынан су ағып тұр. Жыл ортаға үйренген соң бұл да басылады дейді жануарлар үйінің меңгерушісі Елизавета Леписей. Ал әзірге әдеттегідей антивирустық екпе салынады. Бұл Клеопатраның алғашқы екпесі болса да қыңқ демеді. Осы жастағы жануарлар үйіндегі күшіктер ботқа және сүт тағамдарымен қоректенеді екен. Ал ас болсын. Біз екінші апта келгенде Клеопатраның жаңа бауыры пайда болғанын білдік. Оның аты Тутанхамон екен. Этого малыша нашли на улице. Бұл балақайды тұрғындар көшеден тауып алыпты, қатты аяз кезі болған соң оны аяп осында алып келген, енді олар бірге өмір сүреді, бірге үй іздейді. Жалғыз отырған Клеопатраға Тутанхамон бап болған екен, бірге тез тіл табысып кетіпті. Енді кішкентай күшік әпкесі секілді антипаразиттік емдеу шараларынан өтеді. Ал қазір тағы да тамақтың уақыты келді. Тәбеттері зор, Клеопатра кейде осылай бауырына көмектесіп кетеді. Үшінші аптадағы түсірілімде Тутанхамонның жалғыз қалғанын көрдік, ал Клеопатраны жаңа қожайындары алып кетіпті. Ой, здравствуйте. Сәлеметсіз бе? Міне біздің Клеопатра, қазір аты Альма. Сәлеметсіз бе? Кіріңіздер, төрлетіңіздер. Альманың жаңа үйін, қожайындарын көріп қуанып қалдық. Өзі де бақыттан бас айналып ойнап жүр. Светлананың айтуынша жануарлар үйіне басқа күшікті аламыз деп барған екен. Алайда кіре берістен құйрығын бұлғаңдатып тұрған Клеопатраны көріп, бірден сон алып кетіпті. Ну, во-первых, какая она маленькая. Біз оны көргенде қандай кішкентай деп сүйкімділігіне қызығып тұрдық. Кіп кішкентай томпиған жерінен жаялыққа орап көлікке отырғыздық. 40 минут жол жүрдік. Жол бойы томпиып қарап отырды. Шып-шуас сөзі, эмоциялар көп болды енді. Иттерді жақсы көрсеңіз, мені жақсы түсінесіз. Ит асырауды ұзақ уақыт армандағаннан соң ба, мен қатты қуандым. Бақыт қой, ол енді жанұямыздың бір мүшесі. Қазір Альма да бақытты, тамақтануы да, ұйқысы да жақсы екен. Үйдің кішкентайы Владиславпен де күні-түні ойнайды. Бір айға жоқ уақытта әбден бауыр басып қалыпты. Самое сложное это приучение к туалету. Ең қиыны дәретханаға үйрету болды. Өте шыдамды болу керек. Күшік кезінен ит асырап алғысы келетін отбасыларға айтарым, күшікті жануарлар үйінен не дүкеннен алсаңыз да, күшіктің аты күшік. Ол да бір жас нәресте сияқты. Адамдар да солай ғой. Сәби кезінде орын талғамай дәретке отырып қояды. Иттер де дәл солай. Тек шыдамды болыңыздар. Сабыр түбі саралтын екені рас. Ал ит баққанда өзіңіздің өмірлік адал досыңызды, қамқорлығыңызға алғаныңызды ұмытпаңыз. Олардың достығы депрессияның түр-түріне ем, жалғыздыққа дауа, ойын ойнап серуендеп, денсаулығыңызға да пайда келеді. Осы сюжетті көріп, ит бағайыншы деген ой келсе, Альма секілді жануарлардың өз қожайындарын күтіп, терезеге телміріп отырған есіңізге саламын. Олар сіздің алақаныңыздың жылуына зәру.